Міне бар, мына кіре бер салыс. Мына жақта мынандай үйшіктер бар. Мынандай, мынандай міне. Теңіз жаға. Не көрдіңдер ме? Осындай міне. Міне, алғашқы жәрдемді қалай көрсету керек? Соның суретін қойған. Заметкіге адамдардың естерінде болсын деп. Міне теңіз жаға. Қайырлы кеш. Сіздермен мен Ешман Мереке. Теңіз жаға тартылып кеткен сияқты бұрынғыдағыдан. Міне. Мына жақта адамдар міне бара жатыр. Бүгін күн жылы, ауа райы 36-38 градустай бар. Мына жердің жері топырақты, мынандай. Міне. Топырақ тас емес, жағалау. Мен қазір былай бұрыламын, одан кейін мына тротуармен жүремін былай қарай. Одан кейін мынандай домиктер бар. Мынада да арендаға береді ау деймін мынаны міне. Прогулки на лодке по заливу Каспийского моря дейді. Мына жерде лодка арендаға береді екен да. Нөмірін жазып қойыпты. Қазір теңізге жақынырақ барып түсіремін. Күн батып келе жатыр. Шамамен сағат 7:30 болып қалды ау деймін. Кешкі 19:30 Батыс Қазақстан уақытымен. Міне топыраққа аяқ батып кетті. Мынаны аламыз, тапшканы былай қолға көтеріп аламыз. И одан кейін жалаң аяқ жүреміз міне, көрдің? Жалаң аяқ жүрген ыңғайлы. Мына жағалаулар жақсы. Әйнектер кірмейді жақ аяққа. Өйткені бұл арнаулы қалай десек болады? Ақылы жағажай, ақылы жағажай, иә. Ақылы жағажай. Міне балалар ойнап жүр. Ақылы жағажайды бәрін тазартады. Өйткені бұл жерде мынандай бақалшақ бар, одан кейін тастар бар, мынандай бақалшақтар. Аяққа кіретін әйнек бәйнектер жоқ, өйткені ақылы жағажай мына жақтар міне. Ақылы жағажай жақтар. Міне келдік. Қазір теңізге шомыламыз. Бірақ мен немді ұмытып кетіппін. Жаңа мына телефонды қаптап алатын салафан бар ғой. Соны ұмытып кетіппін. Мінекей. Ана жақта музыка қосып жатыр. Ана жақта күн батып бара жатыр. Арада міне егіздер, близняшка. Міне жағажай. Жағажайда мына теңізге қарай телефонымды апарайын десем, тағы түсіп қала ма теңіз деп, телефон түсіп қала ма суға деп, соны да уайымдап тұрмын. Міне мен жағадамын. Өзім де көрсетіп қояйын. Міне күншығыс бетке қарай. Міне тағы теңіз міне соғып жатқан. Міне жағада келе жатырмын мен. Каспийдің толқынында соғады жағаға, жағаға, жағаға деген. Міне қазір ана жаққа барып жуынамын. Енді ол жаққа қарай телефонымды алып барайын десем, телефон түсіп кете ма деп ойлап тұрмын. Төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып қойыңдар. Алдағы уақыт. Ау? Жо, ютубқа ғой. Төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып, мынандай лайк басып қойыңдар. Мен қанша адам көріп отқанын бәрін сол лайк басқан арқылы қараймын. Қанша адам қарады екен. Болмаса мынандай дизлайк басыңдар, дизлайк. Мынандай балдырлар бар, мынандай. Мен бүгін шортымен шықтым, мынандай. Міне. Міне толқындар. Ане жаққа қарай барамыз. Барғанда қалай жаңа? Енді жуыну керек қой келгеннен кейін. Мына немді, шортигімді шешіп, іш киіммен жүремін енді. Іш киіммен жүргеннен кейін барып түсемін. А то мына шортым су болып қалады. Телефоным суға түсіп кетсе, тағы ол түсіре алмай қалуы да мүмкін. Солай, бүгін күн тамаша, жылы болып тұр. Мен жағаға қарай келе жатырмын. Төменге подписаться басыңдар, қоңыраушаны басыңдар. Теңіз вообще керемет болып тұр. Мынарадан алдында әне. Ей, мына жерден бүйтіп, мынарадан қазір көрсетемін. Мынау негізі трамплин болған ғой, былайынан келіп, ана жерден суға секіретін. О, су тартылып кеткен былай қарай. Су шетке қарай тартылып кеткен да былай қарай. Су тартылып кеткен. Теңіз тартылған шамалы артқа қарай. Сосын мынау қалып қойғанда мынандай болды. Бұрын мына биік болған су асты. Сосын секіретін болған яғни. Төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып қойыңдар.